Отандық су шаруашылығы мамандары Қытайға барып біліктіліктерін арттырып келетін болды. Еліміздің су ресурстары және ирригация министрі Power China компаниясы басшысымен осында келісімге келді. Нұржан Нұржігітов Си Цзиньпиннің Қазақстанға мемлекеттік сапары аясында бірнеше қытайлық кәсіпкерлермен кездесті. Олар Қазақстанның су саласын цифрландыруға атсалыспақ. Айталық, Қытайдың азаматтық инженерлік құрылыс корпорациясы 5 жылдан бері Жамбыл облысындағы ирригациялық арналарды, дренаж жүйелері мен құрылыстарды жаңғыртумен айналысып келеді. Енді суару жүйелерінде цифрландыруға сондай-ақ автоматтандыруға ынталы. Бұдан бөлек City Construction компаниясы Қазақстанда су үнемдеу құрылғыларын шығаруға дайын.